Сәлем, сәлем, достар! Фольклор — халық шығармашылығы. Оған аңыздар, ертегілер, мақал мәтелдер, жұмбақтар, жаңылтпаштар, өтірік өлең, санамақтар, бесік жыры, тағы да басқалар жатады. Соның ішінде санамақпен таныстырмақпын. Келінім, санамақты бірге үйренейік. Санамақ: адамда қанша бауыр бар? Біреу. Қанша өкпе бар? Екеу. Бір тоқсанда неше ай бар? Үшеу. Есеп шығаратын амал қанша? Төртеу. Күнде оқылатын намаз қанша? Бесеу. Әлемде қанша құрлық бар? Алтау. Бір аптада неше күн бар? Жетеу. Малда қанша жілік бар? Сегіз. Домбыраның пернесі қанша? 9. Цифрлар қанша болды? 10. Міне, өйстіп жаңалап айтып шықтық санамақ. 10 саусақ, бір қолымда бес саусақ, бір қолымда бес саусақ, екеуін бірге қоссақ, шығады менде 10 саусақ. Рахмет, достар, сау болыңдар!